Бүгінгі күні ғарыш кезет порталының деректеріне сәйкес, жаңа Семей ауданы бойынша 21 рұқсат етілмеген қоқыс орны табылды. Ертіс ауылының аумағында 8 қоқыс ошағы анықталды. Оның ішінде 4-ті Мұқыр ауылында. Ауданы 6 гектарды құрайтын қатты тұрмыстық қалдықтар полигонында. Қалдықтар көлемінің ұлғаюына байланысты бүгінде оның аумағын кеңейту және қоршау қажет. Біздің түсірілім тобының қатысуымен Приритышское ауылындағы қоқыстың 4 ошағы жойылды. Бүгінгі таңда біздің Абай облысының аумағында 52 заңсыз қоқыс үйінділері анықталды. Қазақстан Республикасының экологиялық заң талаптары талаптарына сәйкес жергілікті атқарушы орган коммуналдық қалдықтарды басқару, жою және экологиялық залалсыздандыру жұмыстарын бойынша әр тиесілі әкімшілік аумақта тазарту жұмыстарын атқаруға міндеттелген бізде. Осыған заң талаптарына сәйкес экология департаментімен ағымдағы жылы бірнеше рет жергілікті атқарушы органның мекенжайына заңсыз қоқыс үйінділерін жою бойынша жұмыстар жүргізу қажеттілігі бойынша хаттар жіберілді. Ғарыш сапары геопорталының деректері бойынша Абай облысының аумағында 2023 жылы 347 рұқсат етілмеген қоқыс орны анықталды. Оның 18-і Бесқарағай ауданында, 40-ы Бородулиха ауданында, 289-ы Семей қаласында. Жаңа Семей ауданындағы белгіленбеген орындағы қоқыс үйінділерін жою бойынша жұмыстар қарқынды жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда Жиенәлі, Ертіс және Көкентау ауылдық округтарында 17 заңсыз қоқыстар тазартылып, қазіргі уақытта біз мына Достық ауылдық округінде осы 8 заңсыз қоқыс болатұғын, соның 4-теуін тазаланып, және қазір тағы да 4-теуі тазаланып жатыр. Қоқыстар осы жерден жиналып, арғартай қатты қоқыс орнына апарылып төгіліп жатыр, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінің 365-ші бабына сәйкес жергілікті атқарушы органдар коммуналдық қалдықтарды бөлек жинауды, уақытша сақтауды және залалсыздандыруды жүзеге асыруға міндетті. Экология департаменті берген мәліметке сәйкес 2023 жылы аталмыш жұмыстарды уақытылы аяқтамағаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 5 тұлға 276 мың теңге айыппұл төлеген. Заңсыз қоқыс үйінділерін жою бойынша жұмыстар 31 тамызға дейін жалғаспақ. Сұлтан Жоламанов, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.